Дуальды оқыту және кепілдендірілген жұмысқа тұрудың мектеп түлектері үшін сатушы кәсібі бойынша пилоттық жобасын билік, білім өкілдері және кәсіпкерлер талқыға салды. Кездесуге сатушы кәсібі бойынша мектеп түлектерін оқыту және жұмысқа тұрғызу бастамашылығын қолдайтын дүкендердің иелері келді. Ридер кәсіпкерлері сатушылардың жетіспеушілігі жайында ашық айтуда. Дүкендердің, сауда үйлердің иелері күндер, кейде айлар бойы сатушымен айналысқысы келетін адамдарды іздеумен жүреді. Қалалық жұмысқа тұру орталығына жүгінеді, алайда жұмыссыздар арасындағы іздеу әркез сәтті аяқталмайды. Кәсіпкерлер мектеп түлектеріне оларды алдын ала сатушы кәсібіне оқытып, жұмыс орындарын оқытып барып ұсынуға дайын. Мы сами заинтересованы, чтобы у нас дети остались здесь в городе. То есть балалар осы қалада қалғанына өзіміз мүдделіміз. Ол қаланың дамуы үшін аса қажет. Сол үшін біз мектептерге, оқу орындарына барып, мастер-класстар өткізіп, жұмысқа тұруға шақыру жұмысын ойластырудамыз. 3 ай тегін оқып, бірден жұмысқа тұрса, ол әр отбасына үлкен көмек болады деп ойлаймын. Кәсіпкерлер тәжірибе оқытуға дайын. Бизнесмендер Ридерлік көпсалалы колледжіне қолдау үшін жүгінді. Оқу орнында азық-түлік және азық-түлік емес тауарларының сатушысы мамандығы бойынша студенттерді соңғы рет 2011 жылы оқытқандары жайлы айтып берді. Сол кезден бері бұл мамандыққа оқыту жұмыс берушілер тарапынан түспеген. Ал 9-шы сынып түлектері арасында да оны қалағандар аз болған. Бүгін Ридерлік көпсалалы колледжі басшылығы өз жауапкершіліктеріне болашақ сатушылардың теориялық оқытылуын алуға дайын. Если программу отработать, то можно сделать как посещение. Егер бағдарламаны өңдесек, қосарлы, яғни дуальды оқу қылуға болады. 60% тәжірибе, 60% теория. Оны жұмыс берушімен келісу керек. Тәжірибе теориядан көбірек болу керек. Соңғы уақытта сатушылар кәсібіне әлеуметтік желіде жарнама берілген. Инстаграмда, Одноклассникеда жарнама жеке парақшамызда берілген. Алайда кәсіпкерлерден қызығушылық болмады. Бәлкім талап етілмеген. Жоспарда Ридерлік көпсалалы колледжі қабырғасында сатушы мамандығына қысқа мерзімді және тегін оқуды ұйымдастыру, ал кәсіпкерлер өз кезегінде толық ілестіруді қамтуға дайын. Қалай сату керектігін, қалай кеңес беру керектігін және тікелей жұмыс орнында, яғни дүкенде есеп жүргізуді үйрету жайында айтуға әрі көрсетуге. Яғни өндірістік тәжірибені өту 2 жылдан соң колледжде күндізгі бөлімде оқығанда емес, 2 айдан соң оқудан үзілмей басталады. Кәсіпкерлер өздеріне сатушыларды тауып қана қоймай, осы кәсіпке деген қызығушылықты жастардың бойынан табуды көздеп отыр. Продавец это как будто такая профессия. Мен сатушы кәсібін таңдағанмын. Өйткені ол өте қызықты әрі еш өкінбеймін. Сондықтан мастер-класстар арқылы түлектерді осы кәсіпке қызықтыруға болады. Компьютерде отырған сатушы сөренің ар жағында тұрған сатушыдан жақсы дейді. Олай емес, екеуіне де көп оқу керек. Кадр мәселесін шешудің мәні сатушыларды жұмыссыздардың емес, бүгін не ертең оқуға қайда бару керек, қандай мамандықты таңдау керек, келешекте қайда жұмыс істеу керек деп таңдау алдында тұратын жастардың санынан сатушылар табуда болып тұр. Осылайша сатушы кәсібінің тартымдылығын көрсету, Ридер жастарын талап етілетін вакансиялар бойынша жұмысқа тұрғызу. Если среди кәсіпкерлік саласындағы адамдардың арасында осы сатушы кәсібін жарнамалайтын адамдар бар ма? Осыны анықтау керек. Оның плюс жақтарын көп айту керек. Мектеп түлегіне презентациямен келіп, 3 ай курс оқып болған соң жұмыс тауып береміз десек, талапкерде таңдау болады. Осыдан бастау керек. Қалалық білім бөлімімен бірге кәсіпкерлер жоғары сынып оқушыларына кездесу өткізгілері келеді. Онда сатушы кәсібінің плюстары мен минустары туралы, перспективасы мен мүмкіндіктері жайлы және қысқа мерзімді курсты аяқтаған соң, әрі кепілдендірілген жұмысқа орналасудан соң, түлектер алатын табыстары туралы шынайы әрі қызықты айтып береді. Бүгіндері мектептерде бизнес және кәсіпкерлік негіздері бойынша пәндер оқытылады. Оларда сатушы кәсібі жайында айтуға болады. Және дүкендерде ашық есік күндерін өткізуге болады. Жоғары сынып оқушылары бір күнді сатушы рөлінде өткізеді. Және бәлкім сол күн түлектің болашақ кәсібін анықтайтын болады.